Жарылыстың салдарынан қирап қалған баспаналар әлі де жанып жатыр. Терезелерінен де қора қопсыдан да дым қалмаған. Қабырғалар қақырап, әне-міне баспаналар опырылғалы тұр. Самал шағын аудандағы баспаналардың сыйқы осы. Қираған баспана, қаңыраған көше тұрғынсыз қала. Халқы жанғайғымен бас сауғалап, жан-жаққа қашқан арыстың бүгінгі кейпі осындай. Аракідік, аңшыдан қашқан кейік сияқты зулаған көліктерді көзіміз шалды. Жаны тынбай үй жайы мен мал мүлкінен хабар алуға жүрексіне басып, алғашқы тұрғындар келіп жатыр. Енді келдік қазір, біз Шымкент қаласынан келіп отырып қазір. Заведение. Енді кіргенде қалай, енді бір осы шет жағасымен кірдік, Арыс қаласына кіргізіп атқан жоқ. Енді айтып көреміз, қазір тіркей қай жер жазып отыр, сол жерге барып жазамыз. Раушан Момынова мына көлігін жуырда ғана сатып алған. Жарылыс кезінде жанып кеткен темір тұлпарының қаңқасы ғана қалған. Үй жайы да қирап тұр. Отбасының күн көрісіне жарап тұрған дүкеннен де дым қалмапты. Мына магазин ішінде зат тола, холодильник, морозильник, бүкіл дүние. Ар жағында өздері жататын үй, бөлме, зал, спальни. Семья осымен күн көреді. Ал мына қорада менің машинам тұрған, машинамның дымы қалмаған, өртеніп кеткен. Ал мұндай жарылысқа үйреніп қалған Наталья Андреева ешқайда кетпеймін дейді. Не көрсем де өз шаңырағымда көрем деп шешкен кейуана қорқынышын жасырмады. Бұған дейін де бірнеше рет жарылыс болған. Бұл жолғысы күштірек болды. Әлі де еше алмай отырмыз. Қайда барам? Не болса да Алланың қолында. Тағдырымнан көрем де. Әзірге комиссия 19 үйдің өртенгенін мәлімдеді. Оңға жуық қора қопсыда күл болған. Жолдар мен электр желілеріне қатты зақым келіп, қала жарықсыз қалды. Десе де бүлінген үйлердің саны артып, шығын көлемі әлі де көбеюі мүмкін. Өйткені залалды есептеу апта соңына дейін жалғасады. Мақпал Арыспаева, Давран Абдиев, Нұркелді Сәдуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.